Тренировка состоит из предложений, предназначенных для запоминания. Каждое предложение диктор повторяет дважды, после чего зрителю дается время для самостоятельного повтора. This exercise is designed for memorizing sentences. Each sentence is repeated twice by the narrator, after which the viewer is given time to repeat it independently. Болу. Мен кеше кітапханада болдым. Мен кеше кітапханада болдым. Мен кеше үйде болған жоқпын, себебі жұмыс көп болды. Мен кеше үйде болған жоқпын, себебі жұмыс көп болды. Мен кеше жиналыста болдым ба? Мен кеше жиналыста болдым ба? Мен қазір сабақта болып отырмын. Мен қазір сабақта болып отырмын. Мен қазір бос болып отырған жоқпын. Мен жұмыс істеп жатырмын. Мен қазір бос болып отырған жоқпын. Мен жұмыс істеп жатырмын. Мен қазір кітапханада болып отырмын ба? Мен қазір кітапханада болып отырмын ба? Мен ертең Астанада боламын. Мен ертең Астанада боламын. Мен ертең жиналыста болмаймын. Мен ертең жиналыста болмаймын. Мен ертең мектепте боламын ба? Мен ертең мектепте боламын ба? Сен кеше дәрігерде болдым. Сен кеше дәрігерде болдым. Сен кеше сабақта болған жоқсың. Сен кеше сабақта болған жоқсың. Сен кеше мұражайда болдың ба? Сен кеше мұражайда болдың ба? Сен қазір жұмыста болып тұрсың. Сен қазір жұмыста болып тұрсың. Сен қазір бос болып тұрған жоқсың. Сен қазір бос болып тұрған жоқсың. Сен қазір кітапханада болып тұрсың ба? Сен қазір кітапханада болып тұрсың ба? Сен ертең кездесуде боласың. Сен ертең кездесуде боласың. Сен ертең сабақта болмайсың. Сен ертең сабақта болмайсың. Сен ертең конференцияда боласың ба? Сен ертең конференцияда боласың ба? Сіз кеше кеңседе болдыңыз. Сіз кеше кеңседе болдыңыз. Сіз кеше отырыста болған жоқсыз. Сіз кеше отырыста болған жоқсыз. Сіз кеше ауруханада болдыңыз ба?
Сіз кеше ауруханада болдыңыз ба? Сіз қазір жиналыста болып отырсыз. Сіз қазір жиналыста болып отырсыз. Сіз қазір бос болып отырған жоқсыз. Сіз қазір бос болып отырған жоқсыз. Сіз қазір сыныпта болып отырсыз ба? Сіз қазір сыныпта болып отырсыз ба? Сіз ертең университетте боласыз. Сіз ертең университетте боласыз. Сіз ертең кеңседе болмайсыз. Сіз ертең кеңседе болмайсыз. Сіз ертең семинарда боласыз ба? Сіз ертең семинарда боласыз ба? Ол кеше театрда болды. Ол кеше театрда болды. Ол кеше сабақта болған жоқ. Ол кеше сабақта болған жоқ. Ол кеше кездесуде болды ма? Ол кеше кездесуде болды ма? Ол қазір жұмыста болып отыр. Ол қазір жұмыста болып отыр. Ол қазір үйде болып отырған жоқ. Ол қазір үйде болып отырған жоқ. Ол қазір кітапханада болып отыр ма? Ол қазір кітапханада болып отыр ма? Ол ертең жаңа кеңседе болады. Ол ертең жаңа кеңседе болады. Ол ертең кездесуде болмайды. Ол ертең кездесуде болмайды. Ол ертең мектепте болады ма? Ол ертең мектепте болады ма? Біз кеше демалыс саябағында болдық. Біз кеше демалыс саябағында болдық. Біз кеше кітапханада болған жоқпыз. Біз кеше кітапханада болған жоқпыз. Біз кеше мұражайда болдық па? Біз кеше мұражайда болдық па? Біз қазір университетте болып отырмыз. Біз қазір университетте болып отырмыз. Біз қазір сыныпта болып отырған жоқпыз. Біз қазір сыныпта болып отырған жоқпыз. Біз қазір жиналыста болып отырмыз ба? Біз қазір жиналыста болып отырмыз ба? Біз ертең жаңа жобада боламыз. Біз ертең жаңа жобада боламыз. Біз ертең конференцияда болмаймыз. Біз ертең конференцияда болмаймыз.
Біз ертең қалада боламыз ба? Біз ертең қалада боламыз ба? Сендер кеше көрмеде болдыңдар. Сендер кеше көрмеде болдыңдар. Сендер кеше сыныпта болған жоқсыңдар. Сендер кеше сыныпта болған жоқсыңдар. Сендер кеше мұғалімнің кеңсесінде болдыңдар ма? Сендер кеше мұғалімнің кеңсесінде болдыңдар ма? Сендер қазір кітапханада болып отырсыңдар. Сендер қазір кітапханада болып отырсыңдар. Сендер қазір жұмыста болып отырған жоқсыңдар. Сендер қазір жұмыста болып отырған жоқсыңдар. Сендер қазір сыныпта болып отырсыңдар ма? Сендер қазір сыныпта болып отырсыңдар ма? Сендер ертең мектепте боласыңдар. Сендер ертең мектепте боласыңдар. Сендер ертең кеңседе болмайсыңдар. Сендер ертең кеңседе болмайсыңдар. Сендер ертең концертте боласыңдар ма? Сендер ертең концертте боласыңдар ма? Сіздер кеше жиналыста болдыңыздар. Сіздер кеше жиналыста болдыңыздар. Сіздер кеше сыныпта болған жоқсыздар. Сіздер кеше сыныпта болған жоқсыздар. Сіздер кеше көрмеде болдыңыздар ма? Сіздер кеше көрмеде болдыңыздар ма? Сіздер қазір кеңседе болып отырсыздар. Сіздер қазір кеңседе болып отырсыздар. Сіздер қазір жұмыста болып отырған жоқсыздар. Сіздер қазір жұмыста болып отырған жоқсыздар. Сіздер қазір аудиторияда болып отырсыздар ма? Сіздер қазір аудиторияда болып отырсыздар ма? Сіздер ертең форумда боласыздар. Сіздер ертең форумда боласыздар. Сіздер ертең кездесуде болмайсыздар. Сіздер ертең кездесуде болмайсыздар. Сіздер ертең семинарда боласыздар ма? Сіздер ертең семинарда боласыздар ма? Олар кеше кинотеатрда болды. Олар кеше кинотеатрда болды. Олар кеше жұмыста болған жоқ. Олар кеше жұмыста болған жоқ. Олар кеше саябақта болды ма? Олар кеше саябақта болды ма? Олар қазір жиналыста болып отыр. Олар қазір жиналыста болып отыр.
Олар қазір сыныпта болып отырған жоқ. Олар қазір сыныпта болып отырған жоқ. Олар қазір университетте болып отыр ма? Олар қазір университетте болып отыр ма? Олар ертең жаңа жобада болады. Олар ертең жаңа жобада болады. Олар ертең мектепте болмайды. Олар ертең мектепте болмайды. Олар ертең конференцияда болады ма? Олар ертең конференцияда болады ма?